Этнауылда құсбегілер сайысы өтіп жатыр. Көктегі қыранды қолына қондырғандардың бәсекесі екі күнге жалғасады. Дүбірлі додада 11 мемлекеттің өкілдері іріктеу кезеңінде бақтарын сынады. Ал қазақ елінің намысын 9 құсбегі қорғайды екен. Барлығы ірі турнирлер мен ел чемпионаттарының жеңімпазы. Аспан еркесін қолды үйретіп, ырқына көндіру оңай шаруа емес. Түс тағысын тілін тауып, тұғырға қондырғандардың бірі Erzat Baykadamov. Асыл мұрамызды ардақтап жүрген азамат халықаралық додаға заңғар атты бүркітпен шығып отыр. Қыраны 500 метрден қолға шақыруда ең жоғары нәтиже көрсетті. 17 құс қатысады, соның ішінде 6 атақты құс тұрып, кеше іріктеуде көрдік жылдамдықтарын бәрін. Бірақ ол іріктеуде де менің құсым 20-22-ні көрсеткен. Бүгін мен қаттыла болып кетті біраз. Жақсы келді қолыма. Мынада қазір 18-19-ның арасын ұстап тұр. Сол алдыма деп тұрмын өзім енді. Қазақтың бекзада өнері халықаралық аренада танымал бола бастады. Оған қатысушылардың географиясының артуы дәлел. Көшпенділер ойынына арнайы келген грузиялық Леван есімді азамат бала кезінен құс баптайды. Тау халқының өкілі бұл жарысқа екінші рет қатысып отырғанын айтады. Соколиная охота у нас исторически очень развита была. Бүркітшілік біздің бабаларымыздан келе жатқан өнер. Грузияда әлі де сақталған. Өзім бала кезімнен құс баптап аңға шығамын. Менің қыранымның жасы 2-ден асты. Есімі Лучано. Бұл оның қатысып отырған алғашқы ірі жарысы. Өкінішке қарай іріктеуден өте алмадық. Оған әрине өкінбеймін. Мен үшін халықтардың бірлігі маңызды. Құсбегілер бәсекесінде қыранның жылдамдығы мен алғырлығы бағаланады. Сонымен қатар қатысушының киімі мен жабдықтарына да баса мән беріледі. Жарыстың әділ әрі ашық өтуі басты назарда, деді федерацияның президенті Берик Уали. Төрешілер жинап, жарыстың әділ өтуін енді мына дүниежүзілік халықаралық жарыс болғаннан кейін жан-жақтының әділдігін қамтамасыз етуді сұраған болатынбыз. Қазіргі таңда 11-дей төрешілеріміз бар. Оның құрамында Қазақстаннан бөлек Қырғызстанның төрешілері, Моңғолияның төрешілері және Ресейдің төрешілері бар. Ешқандай бұра тарту деген жоқ. Бәрі минутпен есептелген. Құсты ұшыру, қондыру, оны жаңағы аңға түсіру деген жарыстардың барлығы осы екі күн бойы болатын болды. Іріктеуден сүрінбей өткен құсбегілер ертең финалдық бәсекеде бақ сынайды. Айта кетейік, көшпенділер ойындарында барлығы 42 қатысушы шеберлік байқасуда. Жиыны 18 бүркіт, 12 сұңқар және 12 қаршыға сайысқа түсіп жатыр. Серік Дәрменұлы, Бердібек Қарымбай, Еуразия, 1-ші арнасы.